Бүгін ешкімде шаруам жоқ, өзімен өзім үйдің жан-жағын сыпырайын деп далаға шыққанмын ғой. Сөйтсем маған біреу келіп тұр, сигналды беріп тұр. Жарайды деп шықтым, кім екенін білейін деп. Сөйтсе саламатсыз ба, қалайсыз, 10-шы үй осы ма дейді. Жоқ, оны емес, бұл 9-шы үй. Не қылды десем, осындай доставка келіп тұр дейді. Сөйтсем көршімен келген екен, үнем оған гүл неше түрлі осындай доставкалар келеді. Маған вообще келмейді, күйеуі гүл берген ғой. Сөйтсем өртеп жүрген ғой гүлін. Маған берсе былай өмір бақи солдырмас едім, былай қарағанда ше. Мә саған бұған қандай доставка келген екен деп қарап тұрмын ғой. Анықтап қарасам осындай күшті косметикадан доставка келген екен ғой. Өзінше боянып керемет бұл көрінейін деген ғой. Енді маған бір мақтанып тұрған сияқты көрініп тұр бар ғой. Ары ойландым, бері ойландым, ішім деген күйіп бара жатыр ғой. Маған ешқандай доставка келмейді да. Сөйтіп сіңліме звондадым, айналайын, сенің магазиннен күшті косметика алып жүр екен менің көршім, неге маған жібермейсің десем, әпше бол, таңдап жіберіңіз, мен сізге доставкамен салып жіберемін дейді. Жарайды деп өзінің парақшасына кірдім де осындай күшті косметикаға мен де заказ бердім, өзімізге қарап әдемі болып жүрейік депшім. Өзінше бұл доставканы алып ары қарап қарап қоямын ғой. Былай кім маған қарап тұр екен, көршілерім көріп тұр ма екен десем, ешкім қарамайды. Қойшы, өзіме күшті ғой. Үйге келіп күшті доставкамды ашып отырсам, осындай күшті шоколад беріпті, үйге барып шай ішіңіз депші, осы бәледен құтылайын деген шығарды. Осындай күшті заттарының барлығын беріп жіберді. Мен астына парақшасын тастап кетемін, сіздер де неғылса заказ берсеңіздер болады. Мә кереметтей парақша, және де барлығы скидкамен болып жатыр.